Алматы қаржы құқықтық және технологиялық колледжі. Қазақ тілі. Бірінші курс, екінші семестр, 13-ші сабақ. 120-ші топ. Маркетинг мамандығы. Қазақ тілі мен әдебиет пәнінің оқытушысы Қытайбек Забира Сұлтанбек қызы. Бүгінгі лексикалық тақырып жастар киімі. Грамматикалық тақырып қатыстық және сапалық сын есімдер. Сабақтың мақсаты – білімділік. Өтілген лексикалық және грамматикалық тақырыптарды қайталау, оқып білгендерін жүйелеу. Дамытушылық – оқушылардың тақырып туралы ойларын кеңейту, эстетикалық талғамын дамыту, сөйлеу тілдерін дамыту, шығармашылығын арттыру. Тәрбиелік. Жастарды жас ерекшелігіне сәйкес киінуге, киіну мәдениетінің қырсырын ұғынатын эстетикалық тәрбие беру. Әсемдікке, сұлулыққа, әдемілікке, үйлесімділікке баулу, көре білу, бағалай білу, салыстыра білу сезімін ояту. Сабақтың эпиграфы. Жақсы киіну жақсы ойлаудан басталады. Жаңа сабақ. Бүгін біз киім дегеніміз не? Сән деген не? Стиль дегеніміз не? Стиль түрлері қандай болады? Сын есім дегеніміз не? Қандай сұрақтарға жауап береді? Сын есімнің қандай мағыналық түрлері бар деген сауалдарға жауап аламыз. Киім өмір бойы адаммен бірге жүретін серігі. Бірақ ол қазіргі біз көріп тұрған күйде болған жоқ. Әр тарихи кезеңде әр түрлі киім үлгісі болған. Қоғамның дамуына және тарихи қоғамдастықтар пайда болуына байланысты адам киімі де түбірімен өзгеріп отырады. Сән өлшем, тәсіл, іс-қимыл бейнесі. Сән белгілі бір талғамның уақытша үстем болуы. Сән әлеуметтік экономикалық құбылыс. Қазіргі сәнді демократияшыл десек те болады. Ол таңдау идеясымен, еркіндігімен, яғни әртүрлі стильдермен, пішіндермен, үлгілермен, алуан түрлі реңділігімен ерекшеленеді. Стиль, мәнер, сипат, ерекшелік. Сол дәуірдің мәдениетін сұлулық туралы түсінігін, қоршаған ортаға қарым-қатынасын көрсететін тұрақты анық ерекшеленген дәуір тілі. Киімде бірнеше классикалық, спорттық, романтикалық, фольклорлық стильдер болады. Стиль түрлері. Классикалық стиль – қатал, іскер, сәнді киіну. Салыстырмалы түрде тұрақты, сән әлеміндегі өзгерістерге онша беріле бермейтін барлық киім түрлері кіреді. Бұл классикалық стиль. Романтикалық стиль – әдемілік, ерекшелік, сүйкімділік, нәзіктікті әдептен тыс ерекше көрсетеді. Ерекшелігі қатпарлар, желбіреуіштер, шілтерлер, бандтар жиынтығынан тұрады. Әдетте романтикалық стильге нәзік жандылар бейім келеді. Спорттық стиль. Демалыста спортпен айналысқанда, саяхатқа шыққанда киюге ыңғайлы киімдер. Фольклорлық стиль. Ұлттық сипаттағы киімдер, ұлттық ою-өрнектер, кестелер, қол жұмысының элементтері кеңінен пайдаланылады. Формалық стиль – қызмет түріне қарай киетін киім. Назарларыңызда стиль үлгілеріне сай киім үлгілері. Романтикалық стиль, классикалық стиль, спорттық стиль,
Folklorluk stil. Mektep forması, yani formalık stil. Енді грамматикалық тақырыпқа тоқталар болсақ. Сын – есім, имя – прилагательное. Заттың түсін, сапасын, белгісін, күйін, салмағын, көлемін, тағы сол сынды қасиеттерін білдіретін сөздер. Сын – есім, қандай, қай деген сұрақтарға жауап береді. Сын есімнің мағыналық түрлері. Сын есімдер мағынасына қарай сапалық сын есім, қатыстық сын есім болып екіге бөлінеді. Сапалық сын есімге анықтама берер болсақ. Негізгі түбір сын есімнің өзінен болып, заттың сынын, түр түсін тікелей анықтайтын сын есім. Мысалы, жасыл ағаш, қызғылт көйлек, ыстық нан, әдемі зат. Қатыстық сын есім. Заттың сын сипатын басқа сөз табының қатысы арқылы білдіретін сын есім. Яғни, түбір сөз басқа сөз табынан жасалады. Зат есімнен, есімдіктен, етістіктен, үстеуден жасалуы әбден мүмкін. Мәселен, әдемі қыз, өнерлі жігіт, аласа үстел, желсіз күн, қызыл көйлек, өткір пышақ, ащы су, жазғы демалыс, ауыр жүк, тәртіпті оқушы. Қатыстық және сапалық сын есімдерді салыстырар болсақ, әдемі қыз. Бұл тіркесте әдемі сапалық сын есім. Себебі түбір сын есімнің тікелей өзінен жасалып тұр. Ал өнерлі жігіт сөз тіркесінде өнерлі қатыстық сын есім. Себебі өнерлі сөзінің түбірі өнер. Не деген сұраққа жауап беріп, сөз табынан зат есімнің қызметін атқарып тұр. Яғни, зат есімге лі сын есім тудырушы жұрнағы жалғанып, қатыстық сын есім жасалған. Барлығы түсінікті болса, тапсырмалар орындайық. Мәтінмен жұмыс. Оху. Ежелгі Египетте, ежелгі Грекияда, ертедегі Римде құлдардың киімі бел байлауыш қана болды. Оның өзі ауа райының қолайсыздығынан қорғай алмады. Сол кездегі еркін адамдар өз дәрежесіне лайық киінген. Сапалы матадан мамандығын, шенін білдіретін белгілерін таққан киімдер киген. Ал Египет фараондары мен белгілі адамдар жұқа, үлбіреген мақтадан, кендір маталардан, ал дін иелері қабылан терісінен тігілген киімдер киіп жүрген. Өте ерте замандағы Элладада еркін адамдар кендір мен жүннен тоқылған жұқа, әр алуан түсті киімдер кисе, ал құлдар дөрекі, қалың, сапасыз, бой алмаған жүннен тоқылған киімдерді қанағат тұтқан. Мәтін бойынша жаңа сөздерді талдау. Шен воинское знание. Должность. Үлбіреген, нежный. Дін, религия. Дін иелері, верующие. Кендір, лен. Қаблан терісінен, из шкуры леопарда. Сұраққа жауап беру. Құлдардың киімі қандай болған? Еркін адамдар қалай киінген? Египет фараондары мен дін иелері неден тігілген киімдер киген? Эллада адамдары қалай киінген? Бірінші тапсырма. Мәтіннен сын есімдерді тауып, сапалық және қатыстық сын есімдерді бөлек бағанға көшіру.
Екінші тапсырма. Киімнің сипаттарын қазақ тіліне аударыңыз. Модный, удобный, приятный, красивый, прочный, аккуратный, теплый, легкий, подходящий, сезонный. Үшінші жаттығу. Абай атамыздың қыс өлеңін мәнерлеп оқып беру. Оқушылар өлеңде айтылған сын есімдерді есте сақтау арқылы дәптерге түсіру қажет. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы, үскірік, аяз бен қар, кәрі құдан қыс келіп, әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқшырайтып, аяз бенен қызарып, ажарланды. Балалар, сіздермен біраз тапсырмалар орындадық. Енді сергіту сәтін жасасақ. Сергіту сәті жұмбақ жан деп аталады. Бұл ойын шарты бойынша оқушылар сыныптастарын бір-біріне сын есімдер арқылы жасырады. Мәселен, ақылды, бойшаң, аққұба, нәзік, ылғи күліп жүреді. Парталас досына жанашыр қыз кім? Осы сынды сыныптағы балалар бір-бірінің қасиеттерін сын есімдер арқылы айтып жасыратын болады. Олай болса, сабағымызды тест тапсырмалары арқылы жүйелесек. Бірінші сұрақ. Сән дегеніміз латынша А. мәнер, сипат, ерекшелік. Ә. әлеуметтік құбылыс. Б. таңдай білу. В. өлшем, тәсіл, іс-қимыл бейнесі. Г. қатал, іскер. Екінші сұрақ. Стильдің неше түрін өттік? А. 3 түрін. Ә. 4 түрін. Б. 2 түрін. В. 6 түрін. Г. 5 түрін. Үшінші сұрақ. Сын есімнің мағыналық түрлері. А. Негізгі туынды. Ә. Сапалық, қатыстық. Б. Дара, күрделі. В. Күшейтпелі, салыстырмалы. Г. Жұрнақ, жалғау. Төртінші сұрақ. Фольклорлық стиль дегеніміз не? А. Қатал, іскер, сәнді киіну. Ә. Ұлттық сипаттағы киімдер. Б. Демалыста, спортпен айналысқанда киетін киімдер. В. Қызмет түріне қарай киетін киім. Г. Ұлттық киімдер. Бесінші сұрақ. Мақалды аяқта. Адам көркі шүперек, ағаш көркі. А. Шүперек. Ә. Көйлек. Б. Жапырақ. В. Жасыл желек. Г. Сән. Алтыншы сұрақ. Біз Қазақстанда бақытты өмір сүрудеміз. Осы сөйлемдегі қатыстық сын есімді көрсет. А. Біз. Ә. Қазақстанда. Б. Өмір. В. Бақытты. Г. Сүрудеміз. Жетінші сұрақ. Құралай Нұрқаділованың сәні қай қалада орналасқан? А. Алматыда. Ә. Астанада. Б. Өскеменде. В. Ақтауда. Г. Семейде. Олай болса, сабағымызды Венн диаграммасы арқылы қорытындыласақ.
Қатыстық және сапалық сын есімдердің айырмашылығы мен ұқсастығын көрсетіңіз. Үй жұмысы. Жақсы киіну, жақсы ойлаудан басталады тақырыбында ой толғау. Кері байланыс. Инсерт немесе түртіп алу әдісі арқылы кестені толтырыңыз. Осымен сабағымыз тәмам. Балалар, бүгін біз лексикалық және грамматикалық тақырыптарды қайталап, көптеген жұмыстар жасадық. Болашақта ұқыпты киініп, үлгілі азамат болыңдар.